Ya ölümнің алдында оқыдым, көпті көрдім, білдім дейді. Мұсылмансың ба десе, міңгірлейді. Амды білмей пенде бар, мыңды білер. Шынында дін білмеген дым білмейді. Сондықтан осы 30 күн оразада 28 күн өтті ғой. Тарауих намаздарын жүргізген біздің қажы ұстаздарымызға, қари ба аға бауырларымыздың баршасына Алла разы болсын. Алғысын айтқым келеді. Өйткені басқа-басқа бұл кісілердің үздіксіз жаңа уағыз насихаттары, жұма намазы, тарауықтағы өткенде қадір түнінге таңға дейінгі намаздары Алла разы болсын. Дінге, ұлтқа қызмет етіп берейік. Енді мен өз өлеңімді емес, Қуаныш Қолға деген ағамыздың өлеңін оқып берейін. Шүкір ет бауырым Аллаға. Арайлап атқан таңдарың алдан, шуақты мынау тағдырың үшін. Кембағал жанның арманы болған, аман да есен саулығың үшін. Шүкір ет бауырым Аллаға. Талайдың сен жеп жемеген асын, жетпегеніңе жеткенің үшін, ұрынып кетпей бәлеге басың тар жолдан таймай, өткенің үшін, шүкір ет бауырым Аллаға. Оянып бірге жайнаған күнмен, жарқылдап жүрген уақытың үшін, қасыңда қамсыз ойнаған күлген отбасы балаң бақытың үшін, шүкір ет бауырым Аллаға. Толғансаң ізгі мұраттар жайлы, ізіңнен қырсық ермеген үшін, басқаның жанын жылатқан қайғы басыңа сенің келмеген үшін, шүкір ет бауырым Аллаға, шүкір ет бауырым Аллаға, өзіңді өзің алдама, бес парызыңа бекем бол, бұйрығы хақтың солған.